Барлықтарыңа сәлем. Бүгін біз тәуелсіз футажды қалай қойып үйренеміз. Ендеше бастайық. Ол үшін бізге осындай үш приложение қажет. CapCut видео монтаждауға, ал YouTube футаж алуға, Telegram YouTube'дан алған видеоны шығаруға. Бірінші YouTube'ға кіреміз. YouTube'дан өзімізге керек футажды, видеоны тағы да басқа жүктеп алуға болады. Поискқа кіріп, футаж для монтажа деп жазамыз. Осы жерден өзіңізге керек футажды таңдап аласыз. Немесе дәл осындай футаж таңдасаңыз да болады. Осы жердегі поделиться бөлімін басамыз. Ссылканы копировать етіп, Телеграмға кіреміз. Поискқа скачать видео из YouTube деп жазамыз. Дәл осы ортасындағын басамыз. Ссылканы копировать етіп жіберуге немесе старт сөзін жазуға болады. Каналға тіркелеміз. Тағы да ссылканы выставать етеміз. Качество таңдаймыз. Негізі 1080-ді таңдаған дұрыс. Видеомыз жүктеледі. Видео жүктелді. Видеоға кіріп, жоғарыдағы үш точканы басамыз. Сосын сохранить в галереюді басамыз. Видео сақталды. CapCutқа кіріп, керек видеоны таңдаймыз. Видеоның қай жерінен футаж керегін қараймыз. Төмендегі наложение батырмасын басамыз. Футажды таңдаймыз. Футаж таңдалғаннан кейін оны düzеу қоямыз. Футаждың алдыңғы керек емес бөлігін алып тастаймыз. Және футажды жылжытып қоямыз. Соңғы бөлігін алып тастаймыз. Видеоны басына жылжытамыз. Футаждың үстін түртіп, астындағы склейка батырмасын басамыз. Осветлениені басамыз. Футаж қосылған видеомыз дайын. Футажды видеоға немесе переходқа қосуға болады. Ал переходқа қалай қосамыз? Ол үшін видеоның соңына тағы басқа видео қосу қажет. Алдымен видеоның соңына барып плюс батырмасын басамыз. Және оған футаж ақ болып кеткен жерін ыңғайлап қойып аламыз. Видео таңдаймыз. Видеоның қалай шыққанын көреміз. Осымен футаж қоюға туптар аяқталды. Видеоға лайк басып сақтап алсаңыздар болады. Тіркелуді ұмытпаңыздар, басқа да монтажға керек видеоларды осы каналдан таба аласыздар. Келесі видеода қазақша әдемі шақыртуға, видеоларға шрифттерді қайдан алуға болатын және қалай CapCutта жүктейтінін салатын боламын. Ол үшін арнаға тіркеліп ал. Көргендеріңізге рахмет.